Құрметті YouTube желісінің көрермендері, назарларыңызға Нұрболат Абдуллиннің репертуарынан ескіден жаңашаланған «Махаббатпен ойнама сен» атты тамаша әнді тарту еткелі отырмын. Қабыл алыңыздар. Осы әнді соңына дейін тамаша көңіл күймен тыңдаңыздар. Самал желмен тербеледі сенің қара шаштарың, ойлайсың ба сен де мені, құпияңды ашпадың. Өмір бойы өзіңменен бір болуды қалаушы ең, маған ғашық көзіңменен басқа жанға қараушы ең. Махаббатпен ойнама сен, жас жүректі қинама сен, сүйемін деп алдама сен, егер мені сүймесең. Махаббатпен ойнама сен, жас жүректі қинама сен, сүйемін деп алдама сен, егер мені сүймесең. Жаңбыр жауған сол бір түнде кеттің неге қарамай, айтшы ғашық болдың кімге, жүрегімді жаралай. Кеттің қайда, қайда кеттің, іздеп сені таппадым, сезімменен ойнап өттің, болдың бірақ тәтті әнім. Махаббатпен ойнама сен, жас жүректі қинама сен, сүйемін деп алдама сен, егер мені сүймесең. Махаббатпен ойнама сен, жас жүректі қинама сен, сүйемін деп алдама сен, егер мені сүймесең. Сүйемін деп алдама сен, егер мені сүймесең. Сүйемін деп алдама сен, егер мені сүймесең. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Осы әнді тыңдаған кездегі алған әсерлеріңізді, әнге байланысты ойларыңыз бен сыни пікірлеріңізді осы каналдың видеоның астындағы комментарийға қалдырып кетулеріңізге болады. Және де осы каналға тіркеле отырып, алдағы уақыттағы жаңа әндерімді де тыңдай жүріңіздер. Әнге байланысты өздеріңіздің бағаларыңызды лайк арқылы басып өтіңіз. Келесі жүздескенше амандықта, саулықта болыңыздар.